Түнгі сағат 11-лер шамасы. Үйдің іші тым-тырыс. Әйелім түнгі ауысымда. Мен теледидар қарап отырғанмын. Ас үй жақтан аяқ дыбысы естілді. Барып қарасам, балдызым екен. Жаңа ғана душтан шыққан, үстінде тек жұқа қалады. Су тамшылары мойнынан баяу төмен сырғып, кеудесіне қарай жоғалып жатты. «Ұйықтамай жатырсыз ба, жезде?» деді жымиып. Мен тіл қатып үлгермей, ол су ішіп болып маған жақындай бастады. «Үйде екеуміз ғана екеніміз қызық қой», деді ол. Мен көзімді тайдырып, «Сенің әпкең менің әйелім», деп күбірледім. Бірақ ол сіздің қасыңызда болмағаннан неше түн өтті. Ал мен тыңдап жаттым сіздің деміңізді, түнгі ыңырсығаныңызды, деді. Басым айналып кетті. Сол сәтте ол менің тіземе отыра кетті. Кеудесін кеудеме тақап, қолымды алып, өзінің санына қойды. «Сізде мені қаладыңыз, қарап жүрдіңіз ғой», деді. Мен ештеңе демедім. Тек қалатынның түймесін баяу түсірдім. Қолыммен иығынан сырғыта бастадым. Ол көзін жұмып, мені мойнымнан құшақтап алды. Екеуміз әпкесінің жатын орнына бірге жаттық. Таң атып қалған, мен әлі де отырмын. Балдызымның иісін, демін, ыстық құшағын ұмыта алар емеспін. Ас үйден ыдыстың сылдыры естілді. Мен үнсіз киініп шықтым. Ол дастархан жайып отыр. Таңғы шай дайын. Көзіме тік қарап, түнгі ыстыққа суық шай болмас, деді жай ғана. Мен үндемедім. Ұялдым ба, әлде тағы қалаймын ба, өзім де түсінбедім. Ол шай құйып отырып, «Сізге біреу айтса, сенер ме едіңіз? Кеше әпкемнің жатын орнында мен жаттым, сіздің құшағыңызда», деді. Саусақтарым дір ете түсті. Ол орнынан тұрып қасыма келді. Қолымда ұстап, жай ғана сұрады. «Сізге жақсы болды ма?» «Мен бірінші рет едім», деді. Мен жалт қарадым. «Не, сен бұрын ешкіммен болмағансың ба?» Ол басын изеді. «Бірақ сізге өзімді қиналмай бердім. Себебі сізді бұрыннан жақсы көремін, жезде». Ішімде бәрі астан кестең болды. Бұл енді жай ғана құмарлық емес сияқты. «Әпкем ертеңге дейін жұмыста», деді де жымиып қалатын баяу иығына түсіріп жіберді. Кеудесі ашылды. Ол менің көзіме тіке қарап, «Енді мен тек сізге ғана тәнмін», деді. Арада апта өтті. Мен балдызыммен жатын орнында кездескен жоқпын. Ішім күйіп жүр. Әйелім бәрінен бейхабар. Ештеңеден күдіктенбейді. Бірақ мен енді бұрынғы адам емеспін. Сол күндері балдызым әдеттегідей салмақты, көзіме тіке қарамайды. Кейде жымиып өтеді, бірақ үндемейді. Бір күні кешкісін ол маған «Сөйлесуіміз керек», деді. Біз екеуміз ауладағы көлеңке жерге отырдық. Ол қолын қалтыратпай жай ғана айтты. «Менің ішімде өмір бар». Мен жұлқынып, жүрегім тоқтап қалғандай болдым. «Ол кімнен?» дедім дірілдеп. Ол көзіне жас алып, сенен жезде». Жүрегім тоқтап қала жаздады. «Бұлай болмайды. Сен менің балдызымсың. Мен үйленгенмін». Ол жылап, «Сен бірінші болдың. Маған еркелік сыйладың. Еркектік жылу бердің. Бірақ қазір мен жалғыз қалдым», деді. Сол түні әйелім бәрін біліп қойды. Балдызымның телефонына жазған хатым ашық қалған екен. «Сенің иісіңнен айыға алмай жүрмін», деген сөзді көріп қойды. Үйде айқай, жылау, үнсіздік орнады. Әйелім мені тастап кетті. Балдызым бала көтеріп ауылға кетті. Ал мен төбеме тас түскенде қалдым. Жан рахаты үшін бүкіл отбасымды, абыройымды жоғалттым. Үйден кеттім. Әйелім ажырасуға арыз берді. Қызметінен де босап қалдым. Әйелім директордың туысы еді. Бәрінен айырылдым. Сол кезде мені іздеген балдызым ғана болды. Бір күні хабарласты. «Аға, қайдасыз? Қатты уайымдап кеттім», деді. Мен үнсіз тұрып қалдым. «Сен менің өмірімді қираттың», дегім келді. Бірақ оны кінәлай алмадым. Бір күні ауыл жаққа жолым түсті.
кездесуге шақырдым. Ол келді. Іші үлкейіп қалған екен. Бірақ бұрынғыдай емес, көзінде салмақ, сөзінде мұң бар еді. Сен маған тек бір түн үшін келген адамсың ба, әлде, деді. Мен көзіне қарай алмай, мен бәрін бүлдірдім. Жоқ, бәрін бүлдірген мен дедім. Себебі мен бала сияқты сені сүйдім. Ал сен мені еркек сияқты пайдаланып кеттің. Сол сәтте мені ешкім ешқашан бұлай ауыртпаған. Кетіп бара жатып, ол тоқтады. Мен бұл баланы жалғыз өсіремін. Сен оның әкесі болма, тек күнәһар бол, деді. Мен еңкейіп, көше шетінде жылап отырдым. Таң атқанша. Арада 8 ай өтті. Мен ештеңе естімедім, тек үнсіз өмір сүрдім. Жалғыз өзім, жұмыссыз. Бір күні ауылдан хабар келді. Балаң туылды. Ол екен. Балдыздың баласы саған ұқсап кеткен. Қолым дір ете түсті. Жүрегім біртүрлі шым етті. Сол сәттен бастап мазам кетті. Түнде ұйқы жоқ, күндіз тамағы өтпейді. Ертеңіне ауылға тарттым. Есіктің алдына дейін барып тоқтадым. Балдызым қолында сәбимен отыр. Мені көріп, сәл жымиды да көзін тайдырып әкетті. Сен неге келдің, деді баяу. Ұлымды бір рет көрсем деймін. Ол баланы қолыма берді. Менің бетіме қарап тұрып, мына бала ең кінәсіз бейбақ, бірақ бұл көздер дәл сенікіндей, деді жылап. Менің жанарымнан жас ыршып кетті. Кешір мені, дедім. Бірақ ол жай ғана кешірім баламның тыныштығы. Сен енді өмірімізде жоқ адамсың, деді. Мен кетіп бара жатып артыма қарадым. Ол баланы құшағына қысып тұр екен. Бірақ бұл жолы мені емес, өзі ғана сүйіп тұрды. Арада 2 жыл өтті. Баланы көрмедім. Бірақ әр туған күнінде бір бөтелке жаман сумен отырдым. Жұмысқа тұра алмадым. Абыройым күл болды. Әйелім басқа біреуге тұрмысқа шығып кетті. Сол бір кеште мас болып, терезе алдында отырдым. Кенет телефон шыр етті. Балдыздан екен. Балаңыз сөйлей бастады. Аты Әли. Суретін көргіңіз келеме, деді. Суретін жіберді. Мен көзіме сенбедім. Ол тап өзіме ұқсаған. Көзі, мұрны, күлкісі, бәрі менің кішкентай кезім. Жүрегім езіліп, телефонымды қысып жылап отырдым. Келесі күні шіркеуге кіріп үнсіз отырып, Құдайым, мен бір ғана түн үшін өмірімді де, бір әулетті де күйреттім. Бірақ мен осы баланы бір сәт сүйіп үлгердім, дедім күбірлеп. Құмарлық тәтті, бірақ сол тәтті кейін уға айналады. Оны ішіп қойған адам мәңгі шөлдегендей өмір кешеді.